Достар, бүгін сізбен бірге, короче, Роблокста өздеріңіз біліп тұрғандай, біз өте үлкен қашықтыққа секіріп ойнайтын боламыз. Достар, давайте бүгінгі видеоға ең лайктарыңызды басып отырыңыздар. Достар, мен мынаның күшіне ойнап едім, не болады деп, короче, одан соң мен мынаның соңына дейін жеттім, міне, осылай жеттім. Одан соң ол жерде маған бір ақ победа береді. Одан соң мен қайтадан нөл қылып тастайды мен анау жүгіретін бәлемді. Одан соң, достар, бізде мына жерде қазір күтетіңіздер, мен уже секірсем, уже 2 километр қосып кетемін. Одан соң мен мына үстінде тұрған көп заттарды, оның барлығын мен кейін өтетін боламын. Менде 700 болып қалды. Мына, достар, айтпақшы, мынада тағы да осындай новый карталар ашыла береді, ашыла береді. Қараңыздар, мынау ұшамыз қазір, қараңыздар, менде уже 800 бар. Ема, әлі түсіп бара жатырмын ғой. Ема, ана жақ біздің карта ғой, айтпақшы, достар. Ема, мынаған жеттім, базар жоқ. Мә, достар, мен мынаған жету үшін әлі көп уақыт керек. Ема, мен қанша секіріп кеттім? Ема, әлі секіріп бара жатырмын ғой. Достар, мынада анау бар ғой. Ема, жетіп алдым, базар жоқ. Достар, қараңыздар, сразу келіп едім, сразу жетіп алғансың ғой. Так что, короче, бізде бес победа прикосновение дейді. Достар, мен басына қайтарып жіберемін ме деп қорқып отырмын. Одан соң менде питомец бар, достар, сатып аламын. Мә, қайтадан новый болып кеттім, қараңыздар. Иә, осылай алған сайын біз новыйдан зат істей береміз. Енді мен арт жаққа қалай қайтамын десеңіздер, біз просто мынаған қайтамыз, земляға қайтамыз. Одан соң бізде тағы да 15 победа бар. Лава деген, оған әлі баруға бізге ерте. Одан соң мен барлық жинаған прыжоктардың барлығы кетіп қалды. И бізде мынадан екеу ала аламыз да. Всё, мынадан біреу аламыз. Ашыл, ашыл, ашыл! Е, редкий түсті ғой сразу. Тағы да ашамыз. Бізге тағы да не түседі? Обычный түсті. Обычный менде бар еді, иә, бәсем. Питомцы деген кіреміз, мынаны аламыз. 18 джумп сразу ғой. Оленьді қойып аламыз. Все, бізде енді, қараңыздар, ема, 286 болып кеткен, 290. Короче, қараңыздар, бізде новый питомец болған сайын бізде 8 икс мынандай осылай болады. Редкий деген 18 икс өте көп. И одан соң бізге, менде бағана почти 1000-ға жақындап қалып еді, достар, 1000-ға жақындап қалып еді, бірақ қойшы, естіпейді. И бізде мына жақтар тағы да мынандай өтетін, қалай еді? Испытаниялар өте көп. Қараңыздар, мыналар өте жақсы придумать еткен. Былай секіресің ғой, мына үстіне тұрып алуға болмайды. Қараңыздар, итеріп жібереді, толкать етеді. Қараңыздар, қазір күтіңіздер, мен сіздерге көрсетейін. Мынаны көрдіңіздер ма? Қараңыздар, былай тұрасың, итеріп жібереді, көрдіңіздер ма? Солай, мыналар солай ойлаған ғой, баста жеткен айтамын да. Итеріп жібереді ғой тағы да, әйтпесе смело жетесің ғой соңына дейін, по идее. Одан соң, достар, мен мынаны өтіп тастаған болатынмын. Давайте сіздермен бірге өтейін ба деп па. Оған 700 зат керек па, сондай бәлем, 700 секіретін зат бар ғой, сондай керек па әлде, білмеймін, достар. Максимально қанша керек екенін білмеймін, бірақ мен 500-ге жеттім, базар жоқ. Все, 500-ге жетіп алдым. Все, бізге онша керек емес екен көп. И біз уже келіп қойдық. Все, маған керек емес, кетім, түсіп кетейін. Бізде мына жерде мен вип деген бір затты көріп қалдым. Мына секіретінға бізге вип керек. Ал ол вип қайдан аламыз? А, міне, вип башня дейді. Вип машина бізге әлі керек емес. Мен бір победан болып еді ғой. Мә, бір победа всегда жаныңда жүру керек па, не? Мә, мә, достар, мынау вообще болмайды ғой. Достар, айтыңыздаршы, бір победа всегда қасыңда болу керек. База жоқ, достар, бір победа болмағанда. Мә, достар, қазір мен өзімше Тарзан болып, короче, 758 секретін жүктісі жинап алып, өзімше мына жаққа шығып бара жатырмын. Енді бесінші этапқа келіп қалдым. Бесінші этаптан алтыншы этапқа өттім. Айтпақшы, мына этап қанша бар, білмеймін. Короче, айбай, қараңыздар, е, ема ғой, мынау әлі көтеріп бара жатырмын ғой мен. Ема, смело жетіп жатқансың ғой. Қарасаңыздаршы, от третьего лица үлкен қылсаң, вообще кайф болар екен. Айбай, кішкене, кішкене. Все, қазір жетеміз, достар. Қараңыздар, қаншалықты ұзаққа түсіп жатырмын, қаншаға ұзаққа секіріп жатырмын десеңіздер. Қараңыздар, все, секірдім, барлық силамды жинап, уже бізде почти 9 болып кетті. Қане, от первого лица қылайық. Үш победа жоқ, мен сюда. Мә, достар, мә, мен, айтпақшы, мынаның дауысын азайтып қоймаппын. Дауысы кішкене қатты болып тұрған болса, енді кешіріңіздер, достар. Мен ана алғым келмейді, өйткені үш победаны құртқым келмейді негізі. По идее, үш победаны алып бар ғой бізге. Ала берген жақсы еді негізі. Мен бірақ барлық жерді көріп шыққышым, қандай қандай екен. Мына бәлені көрмекшімін, ол да тағы да кішкене аз беретін сияқты. Мына достар, видеоның звугы кішкене қатты шығып қалған болса, кешіріңіздер енді. Все, мен әлі түсіп бара жатырмын. Ең үлкен осы сияқты, или вип деген, жоқ, вип емес по идее. Қараңыздар, мен әлі түсіп бара жатырмын. Мына нешінші этап уже? 5-ші ма, 2-ші ма, 3-ші ма, сондай бірінші этап. Білмеймін, короче. Все, мында түсеміз, и мында түсеміз, все. What? Мынау деген уже, ма, қанша этап түсіп кеткенсің ғой уже. 1000 бар уже бізде, все, все, наконец-то түсіп болдық қой, ё-моё. Финиш деп жазып қойған бір жазу бар. Все, мен мына жаққа өттім. Өтім мен, өтім. Все, қараңыздар, мына жерден өткен соң бізге қанша береді деп ойлайсыздар? Мен әлі түсіп жатырмын. Мә, өстіп ұшып түскенін ұмытпаймын ше, ол өте көп уақыт алады. Ол уақытқа келсе біздің секіретін бәлеміз болып тұра береді. Все, біз уже өтіп кеттік, достар, өте изи, изи ғой, изи. Изи Lamborghini, изи. Все. Мә, мен әлі түсіп жатырмын. Бір жыл кетеді мынаған ше, ё-моё. Қанша вин дейді? Ема, төрт ақ па? Төрт ақ па? Мә, артқа қайтуды айтса енді, зән. Мә, енді артқа қайтып отыру керек ше, по идее. Мә, мен осынша жинаған барлығын құртқым келмей отыр. Ең жақсы, по идее, ше, достар. Үй, не істеп кеткен, ё-моё. Все, ең жақсы бізде қайсы мына жер болып тұр. Мына жер, қараңыздар. Ой, ой, ой. Ой, ай! Мә, құртып алдым. Тағы да 2 километр секіріп келу керек. Мә, осынша жаман екен ше, қатты секіретін болсаң, осындай болып кетер екен, қатты секірмейтін болсаң, ондай болып кетпей екен. Сондай бәле ғой. Все, мынаны аламыз. Иә, мен мына жерде өткен болатын. Мен маған бұл үшін маған 3 победа берген болатын. 3 победаны алып алдым мен. Оған мен затым көбейе берді. Все, мен мына жерде білемін, достар, көзім жұмып өтіп беремін. Үстеміз, үстеміз. Ой, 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 чуть қалды, өліп қалдым. Все, мына жақта өтеміз. И мына жерде бізге беру керек еді негізі. Иә, мен уже өтіп қалғанмын, соның үшін маған бермейді. Мен сен, короче, осы бір победа, бір победа керек маған, достар, бір победа. Біз мына жаққа барамыз, өйткені бұл жердің победасы қанша еді? Ұмытып қалдым. Мә, мына жердің победасы қанша еді? Қазір көрейікші. Қазір, достар, мен барып келемін, мына жердің победасы қанша еді, соны көріп келейінші. Қанша? Ей, 5-ші этапқа кіріп кеткен ғой. Ей, мам, мен 5-ші этапқа вообще қалай кірдім? 5-ші этап, 5-ші этаж. 5-ші этап, білім көрсетші. Менде 1000 бар ғой, қарасаңыздаршы. Адымда 1 миллион шығар, ең мықты адамдарда. Қазір 9-шы этап болу керек негізі ше. Все, мынау қанша береді? 3. А, все, достар. Қой, мен түсе берейін, кете берейін, достар, мен кете берейін. Кете берейін, мен кете берейін, қой. Мен өліп қалсам, мынаның бәрі кетпей ма? А, жоқ, пайда кетпеу керек. Мен өлдім, достар, өлдім. Амалсыздан, амалсыздан ғой. Мына жерде одан соң, бізде магазиндер бар, тамақ алатын. Қараңыздар, не бұл тамақтың бәрі керек, соны түсінбеймін. И тропи деген, ойбай, дропы деген, мынау не? Недоступен побед дей ма? Түсінбедім, достар, короче. Не істеу керек екенін түсінбедім, достар. Мен басында ана жақтан фармить етіп жүрдім. Е, брат, қалайсың? Е, мен сен менің скинін ұрлапсың ғой, ё-моё. Мә, мынау новичок па деймін да, менен әлі кішкене екен, қараңыздар, 100 дейді. Менде бізде уже 1000 ғой, питомецтермен қосып. Қырғын адам болып шыққан соң, қарасаңыздаршы. Все, мына жерден қазір секірейік. Ема, ар жақта бізде не? Ай ма, сондай бәле ғой. Мына жерден тағы секіру керек. Бір адам әлі секіріп жатыр екен. База жоқ, қазір мен сені өсіп кетемін. Менде уже 2000 бар, қараңыздар. Деп. Все, біз қазір мына жерден зытып түсеміз. Мә, мен одан соң перерождение жасаған соң 2000 барлығы кетіп қалады. Одан соң айға бару керек, айдан ананың бәрін алу керек. Сонда бізде өмір қиын болып кететін деп жатыр. 4 победадан алып алайық. Өкінішке орай бізге алу керек, достар. Бізге алу керек. И бізде мына жер открытый болады. И бізде Е, брат, не істеп жатырсың? Айтпашы, мынау 15 побед дей ма? Мә, мен мына, онда мынаны алып бар ғой ше. Е, маған мынаның барлығы кеттім, все. Короче, мен 15 побед жинаймын да. 15 побед жинаймын да, все, осы жерге келемін да, сатып аламын да, байып кетемін. Короче, план осындай ғой, достар, все, план дайын. Өмірдің планы, все, барлығы өмірге жетеді. Выигрыш менде бар уже, все, мына жаққа жетейік. Мә, мына жаққа жете алмайтын сияқтымын ше, өйткені менде 304 қой. Біз 700 болғанда жетіп едік негізі, иә, негізі солай. Заң бойынша солай негізі. Все, мен жерге түсемін. Басқа мағына жоқ енді бұл өмірде. Ё-моё. Все, мына жақта 5 победа еді бізде. Бізде 400 болып тұр, демек артқа қайтамыз. Артқа қайтқан соң 3 победаны алмаймыз біз. Олар аз что. Ойбай, болмайды. Біз мына жаққа жүгіріп шығамыз. Мына жаққа шығу үшін маған изи мизи сизи шизи кизи деп па өйтіп қойған, достар. 500, бірақ жаймен деп шығарып жатырық, шығып жатырық, шығарып жатырық деген, шығарып жатырық қой. Бізде мына бір победа неғып осылай, ё-моё. Ей, малдар, ай, малдар. Қазір мен ана жаққа жүгіріп барамын да, төрт победаны аламын да қайтамын. Қараңыздар, бұл сіздер үшін бір секунд, мен үшін 1 миллион жыл, жыл, жыл. Мә, нешіншісіне түсемін? Екінші или үшінші, төртінші, әлде бесінші, алтыншы, жетінші, әлде сегізіншісіне түсемін? Қараңыздар, қараңыздар, сонша ұзақтан секіремін да, кішкентай жерге. Ой, бұл базар жоқ, достар, мынауың енді болмайды. Ұят, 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 ұят болып қалды мынауың деген. Қой, жаймен былай. Е, брат, сенің анау секретің қанша, көрсетші маған. Ешек кетіп қалды. Жастар не болып кеткен? Все, достар, дауыстарға мән бермейміз, өзімізге видеомызбен жүреміз. Достар, давайте аяма лайктарыңызды басып, подписаться етіп кетіңіздер, лайктарыңызды басып кетіңіздер, подписаться етіп кетіңіздер. Давайте, достар, подписаться етпеген болсаңыздар, етіп кетіңіздер. Давайте, достар, 1000 подписчикке жетейік. Давайте, достар, давайте, достар, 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 достар. Қайда бүгін қандай тамаша көңілді күн, көңілді күн, сенің қуанышыңмен құттықтаймын, бақытты бол, жан досым. Ой, авторский право беріп жүрмесін. Мына жерде, короче, сегіз победа бар. Қазір мен 15 победаға жетемін да, короче, ең мықты мен болып жүремін ғой. Так что все, все, все. Мына жақтан өту керек бізге қайшы, бірақ бұл жақтан өту маған екі талайдың үш талайы болайын деп тұр. Екі талайдың үш талайы деген типа, достар, екі талайдың үш талайы ғой, түсініп тұрсыздар ғой екі талайдың үш талайы не екенін. Достар, мә, мына жерді өтуді айтсаңдаршы. Мына барьер жоқ, барьер бар екен, достар. Мына жерлерде барьер бар екен, өкінішке орай, достар. Бізде, өкінішке орай деп мәдениет сөйлеу керек. Өкінішке орай, бізде барьер бар екен. Сол барьерді о өтіп кеткен соң ғой, е, смело ғой. Мә, сонша өткен соң 500 бар бізде. 500 мына жерде өте аламын деп ойламаймын. Oh my God, бізде қатып жатыр, достар. Өйткені мен өте мықтымын ғой, соның үшін ойын қатып жатыр. Тағы да мен неше рет қайттым, достар, неше рет қайттым, комментарийға жазып кетіңіздер. Мә, әлі мынаған өту үшін әлі мен жинап келемін деген, 700 болып қалдық. Ема, базар жоқ. Давайте, достар, сіздер айман лайктарыңызды басып, подписаться еткеніңізді. Давайте, достар, спортпен айналысайық. Спорт денсаулық кепілі дейді. Спортпен айналысқан адам өте молодец болады деп па. Спортпен айналысқан адам менің каналыма подписаться еткен болады, достар. Өте ақылды адам болады спортпен айналысқан адам. Все, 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 қараңыздар, прямо үстіне түсемін ба деп ойлайсыздар ма? Түспеймін же, прямо үстіне түстім, бірақ бізде лагать етіп қалды. Төрт победа десем, сегізге төрт қоссаң, 12. Бізде тағы да бір рет барып келу керек. Демек, бізде победаны алдық. Ема, баг, достар, ема, вообще баг қылып тастағансың ғой. Ей, мынауың не дейді? Багты баг қылып тастағансың ғой, достар. Сразу зарядка түсе ма? Мә, маған негізі эпичный керек, е, эпичный керек маған. Мә, достар, әлі 15 победаны жинап, мен эпичный аламын сразу. Мына 70, мына 70 мың 18. Қой, мен не істеп жүрмін мына жақта? Ё-моё. Все, төртеуін алдық. И бізде 471 болып тұр қазір. 75. Ей, не, лагать етіп жатсың ба? Ема, соншалықты мен питомецім сондай әдемі, даже мынау лагать етіп жатыр ғой. По идее ше, достар, қараңыздар, бізде питомец деп тұр мынау. Ай, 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 меч дейді, темный. А, міне, темный волк деп тұр. Бұл 70 қосады деп тұр. Мына менде 70 қосылып тұрған да жоқ қой. Менде вообще 70 қосылып тұрған жоқ. Егер 70 қосылған болды, 70 қосылған болса, бізде қазір 670 болып кетуші еді. 670, 70-ке тағы да мыналардікін қоссақ, 100-ден қосылып тұру керек әр секунд сайын. Е, математиктар, Алисаға жауап жазсын деп па? Қой, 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 не деп кеттік? Все, мен ар жаққа жетейін. Ар жақта не бар екенін мен әлі білмеймін. Мә, айтпақшы, достар, мен Стронгман симулятор деген ойын бар ғой, ойбай, короче, содан мен кішірейіп кеткен болатынмын, бірақ мені обмана жасап кетті малдар. Обманка, мені алдап кетті. Менде бір Алдан нем бар еді. Все, мен алдап кетті. Не қалай десеңіздер, өйткені мені қараңыздар, қараңыздар, былай айдап кетті. Питомецтің бәрін аласың, сосын сен барасың. Давайте бағанағыдай жасайын. Мен жасалмаған да бағанағыдай болмайды екен, по идее. Тогда 15 побед кеттік, все, 15 побед смело жинаймыз, достар. Давайте, сіздер үшін бұл 2 секунд, мен үшін 100 секунд. Все, давайте қазір мен жинаймын. Достар, қазір менде қанша кубок бар деп ойлайсыздар? Әлбетте, менде 106 кубок бар. Онша қараңыздар, мен уже қаншаға бардым? Мынаны өттім, мынаны өттім, мынаны өттім. Короче, землядан бастап қараңыздар. Землядан бастап лунаға өттім. Лунадан мынау уже қанша екенін білген шығарсыздар, видеоның артынан. Мынау лед деген уже бізде. Қараңыздар, мынау 30 побед қалып жүрген деріңіз бар ғой. Өте аз екен. Қараңыздар, мен лунада алып жүрмекші болғанмын. Мынау 15 қазір мен миллион алып тастай аламын. Ал мен мына жаққа бүйтіп өтіп, өтіп, и тағы да, короче, мына жер бізде тәтті кайфпен жейтін жер. И мына жерде бізде тағы да сондай бар, 50 победа. Мен екеуі аламын, алсам. Лед бұл жақ. Мына жақ уже бізде конфетный кайфовый жер. И бізде мына жақ 160. И бізде, мен даже он бір бір, ойбай, он бір мыңға жеткенім күндерінде болған. Ар жағы уже, қараңыздар, қанша километр час бару керек. Қараңыздар, мен уже мына жаққа шығып жатырмын. Тағы да қараңыздар, шығып та көрсете аламын. И тағы да мен мына 20 ақ победа бар, достар. Сондағы аралығы қараңыздар, 5 ақ победа болып тұр. 5 ақ победа. Болмайды ғой мынау деген, айтыңыздаршы, достар. Қазір мен, короче, менде 106 победа болып тұр. Қазір 106 победаны, короче, бітеміз. 100-ге анау эпичный мен печенье деп тұрған бәлені аламыз. Эпичный мен печенье деп тұрған бәлені аламыз. Одан қалғандарына құртамыз. Короче, все, план готов. Все, короче, қалғандарын алып жібереміз. 20 мыңды құрт жібереміз. 30 мыңдық заттар бар, солар құрт жібере саламыз. Маған бәрі ақша деген жетеді. Қырғын байбыз ғой, бай. Все, достар, аямай лайктарыңызды басыңыздар, подписаться еткеніңіздер. Давайте, достар, мен уже қараңыздар, 12 мыңға жеттік, қараңыздар, 12 мыңға жеттік, 12 мың. Давайте, достар, шын өмірде де 12 мың подписчикке жетейік. Давайте, достар, аямай лайктарыңызды басыңыздар, подписаться деген кнопканы әлбетте басыңыздар, достар. Мә, мынау что-то бағам да қымбат болып, қиын болып кетті ғой, ё-моё. Мә, мына ше екі талайдың азабының бір түбі болып тұрайын деп тұр мына шек. Мә, достар, не істейміз? Бағана пайда смело өткен сияқты едім. Мен басқа картаға өтіп кеттім, мен не істедім? Мә, мынау шын ма? А, все, все, все. Қорыққаным ғой просто, достар, мына тупой ма? Қараңыздар, достар, мен смело өтіп едім бағана 11 анау секретный затпен. Міне, қараңыздар, мына 20 ақ победа. Сол победасын 5 победа артық болып тұр, қарасаңыздар. Тағы да мен мынада, багет алмай жатқан жоқпын, қараңыздар. Мен мынаны сатып аламын біреу, еще. Біреу сатып алдым, достар. Қалай түсті, қайсы түседі деп ойлайсыздар маған? Мифический түсті. Ең біріншісі тұрған, достар, маған мынау түскен зор болатын еді, достар, өте. 900. 900. А, бізде 4-тен артық ала алмаймын дейді ғой, чё-то. Мына бізде 8 беремін дейді, мына 18 беремін дейді, мына 70 беремін дейді, мына 8. Кет. Бізге место керек. Птица, птицаны алдық. Ема, уже 2000 бар, достар, бізде. 2900, всё. Мына победаны кейін алатын боламыз. Мынау аз мен мына жерден өтсем бізде. Ой. Ой! Қатты менде, достар. Қатып, қатып қалдым менде. Қатып, ойын қатып қалды. Мә, достар, ойын қатты. Достар, короче, мен мына жерден өтсем, уже ар жағы ашылмайды. Өйткені менде уже кубок жоқ. Бізде мына жерде 50 победа. Мен қазір 50 победаны жинап мынаны алуға болады. Бізде легендарныйлар бар бұл жерде, өте әдемі. Қазір мына жерден секіріп, төртін джумп бар менде. Төртінші джумппен смело мына жаққа шығып кетемін. Өйткені мен өте мықты адаммын. Мен өте мықты адаммын. Все, былай секіреміз. Короче, біз мына жаққа өттік, мына жаққа өттік. Давайте, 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 давай. Еще, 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 еще. Қосыл, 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 все. Қазір мына жерден тағы да бір рет ота деп секіріп жібереміз. Тағы да мына жерде 5 әлде 10 победа болса, мен қазір, 50 победаға, 20 победа болса, 50 победаға. Қой. Мал ғой мынау, достар. Просто мал. Қой, мен түсем. Түсем. Алматы мынау. Мә, достар, мен 50 победаға ана мынау алам ба деп жүрсем, мә, мынауың деген болмайды ғой, достар. Әлі түсіп бара жатырмын, достар. Почти бір минут түсесің ғой, мынада түсем дегенше. Все, мына жаққа түсейік, мына жаққа түсейік, мына жаққа түсейік, все. Түстік, мына жаққа қараңыздар. И бізде 50 победа дейді, 50 победа. Мына жаққа өтіп кетеміз. Бұл жақта бізде 15, 15, 30 победа дей ма? Мә, 30 победа жинап алуға болады негізі. Аламын мен, достар, смело аламын. Қазір мына жаққа ота деп шығып кетемін, короче. Қазір осы жаққа шығамыз. Әлі қанша бар? Почти кішкене қалды. Давай деп кішкене қалған сияқты. Мына бізде супермаркеттің свет тұр. Ей, ема, мына не? Базар жоқ. Ой, мен түсіп бара жатырмын. Все, мен мына жаққа тез ё-моё, сила десе, силаң бар, күш десе, күшің бар, ми десе, миың бар, санаң десе, басыңды. Все, о, все, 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 шықтық, шықтық. Қазір, короче, мен 30 победаға жетемін. 30 победаға жеткеннен соң мен ана біреуін ала саламын. Одан соң мен қосып аламын. Содан бізде, короче, мынау қанша победа? 10 победа как раз. 36 победа, алты победа артып қалды. Алты победа любойын ала саламыз. Соны 30 победа ашамыз. Алты победа эпичный принц түседі ғой, именно принц түседі ғой. И бізге қай бітеміз керек емес. Сен кет, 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 тез, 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 тез. Бұл жерде легендарныйлар жүр. 160, мына 9, көрдіңіздер ма? Разница деген қырғын, қырғын. Мына жерден шығамыз уже. Жоқ, ашылмайды. Бізде алты ақ победа қой. Мынаны алмаймыз. Ұят болып жүр, ұят болып, ұят болып. И бізде мына жақта мыналарды алмаймыз қой. 8 победаға да жетпейді. А, айтпақшы, мен мына жаққа шығып көрейін, достар. Менде алты победа. Мына жаққа шығып көремін. Мен смело шығамын, өйткені мен силачпын, достар. Силачсың ғой, силач. Е, может, қанша шығып кеттім мен? Уже жеңіп тастадым ба? Төрт победа ғана болса, өңшең болмайтын заттар ғой. Давайте, е, мыналар вообще. Қараңыздар, давайте мен мынаны алып көрейін. Редкий дейді, бірақ қанша беретінін білмеймін. Бірақ маған керек емес олар, өйткені қараңыздар, мен қазір осы жерде бәрі секіремін. Все, мен басынан айттым ғой, көрдіңіздер ма? Бұны не дейді, достар? Қараңыздар, менде, а, мынау бар екен. Бәсе, бәсе, достар, по идее, бүгінгі видеоны аяқтайтын сияқтымын, өйткені мен мына жаққа шыға алмаймын, өйткені ол жаққа бізге вип деген бәле керек. Вип деген бәле мен қайдан алатынымды білмеймін. Вип машина керек. Вип машинаға мен не алатынымды білмеймін. Вип машина керек, бірақ вип машинаға не керек, мен білмеймін, достар, білмеймін. Қазір күтіңіздер, вип машинаның үстінде бізге қанша беретінін, соны көрейін. И бізде видео аяқталады, достар, өйткені мен барлығын секіріп, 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 секіріп. А, ой, ой, қанша береді, қанша береді, қанша анау? Алты победа дей ма? Күтіңіздер, күтіңіздер. Мә, көре алмай қалдым, базар жоқ. По идее, достар, ана жерде алты победа болған сияқты. Барғандар болса, комментарийға жазып кетіңіздер, бармағандар болса, комментарийға жазбай кетіңіздер. Все, короче, достар, по идее, бүгінгі видеоны аяқтайтын сияқтымын. Достар, сіздермен болған мен, Ернар, Ернар Плеш Млеш, секіргіш пекіргіш, короче, пружина муржина деп любой ат қой. Сіздермен болған мен, Ернар. Достар, бүгінгі видеоны аяқтаймын, достар. Давайте, достар, лайктарыңызды аямай басыңыздар, подписаться етпеңіздер. Давайте, достар, сіздермен болған мен, Ернар. Сау болыңыздар.